Бүгін Ақордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев халықаралық көрмелер бюросының сарапшылар комиссиясын қабылдады. Делегация құрамына халықаралық көрмелер бюросы сарапшылар комиссиясының төрағасы Стин Кристенсен, ұйымның президенті Фердинанд Наги, халықаралық көрмелер бюросының бас хатшысы Висенте Гонсалес Ласерталес және бірқатар дипломаттар енген. Кездесу барысында тараптар Астанада Экспо 2017 халықаралық мамандандырылған көрмені өткізу мүмкіндігін қарастырды. Президент Экспо 2017 көрмесін өткізу ұлттық жоба ретінде саналатынын айтты. Біздің делегацияны Қазақстанға келіп кетуге шақыруларыңыз елдеріңіз Экспо 2017 көрмесін өткізу идеясына қаншалықты шындап кіріскенін көрсетеді. Сарапшылар комиссиясының міндеті екі елді яки екі жобаны салыстыру емес, Қазақстанның сұранымы халықаралық көрмелер бюросы ұсынған техникалық талаптарға қаншалықты сәйкес келетінін анықтау.